Толассыз жауын салдарынан Тараздағы 9-шы ықшам ауданында орналасқан көп қабатты үйдің бірінің төбесінен су сорғалап тұр. Себебі мердігер шатырды жөндеу жұмыстарына өте кеш кіріскен. Енді бүлінген дүние келген шығынды кім өтейді? Тұрғындарды мазалаған мәселе осы. Мән-жайды Ардақ Айбарлы анықтады. Первый дождь. Да, сейчас и соседи затопят. И ведро не поставишь. А потому что льется ручье. Бұл бейне жазбаны Тараздың Мыңбұлақ шағын ауданындағы нөмірі 8-ші үйдің тұрғындары жіберді. Алғашқы ақ жауын оларды қатты әбігерге түсірді. Үйдің төбесі ашық болғандықтан негізінен 5-ші және 4-ші қабаттағы пәтерлер бүлінді. Тұрғындар бұған мердігердігін әлеп отыр. Ну, сентябре это безумие. Мұндай жұмысты 42 айында бастау барып тұрған ақмақтық. Басқа ештеңе емес. Мен 3-ші қабатта тұрамын, жуынатын бөлменің төбесі түсіп қалды. Подписали мы этот договор еще, наверное, весной. Біз келісім жартқа көктемде қол қойдық. Мердігер жөндеу жұмыстарына қашан кірісер екен деп жаз бойы күттік. Міне енді көретін жері жоқ. Үйдің іші көл болып жатыр. Жақында пәтерімді саттыққа қойып едім. Енді кім алады оны? Өз басым ешқандай келісім шартқа қол қойған жоқпын дейді осы үйдің тұрғыны Светлана Талаппаева. Қазір бәрі көгеріп тұр үйдің. Нандай болды, абойларым көтеріліп тұр. Сосын 80% қол қойды дейді. Қол қойған нәрсенің 3 экземпляры болу керек. Біреу акиматта болса, біреу подрядчикта болса, 3-ші экземпляр қайда? Біз өзіміздің, біреу біздің орнымызға қол қойып жіберген шығар. Қайықта қағаз. Жөндеу жұмыстарын жүргізген мердігер үйдің төбесін полиэтиленмен жабуы керек еді. Олар жаппады. Енді соның зардабын біз тартып отырмыз дейді тұрғындар. Ал әкімдіктегілер болса, бұған тұрғындардың өздерін кінәлап отыр. Графике очередности не состоял на проведение ремонтных работ. Кесте бойынша онда ешқандай жөндеу жұмыстар жоспарланбаған. Тұрғындар бастама көтеріп, мердігерді өздері тапты. Төрт жақты келісімге қол қойылғанда мұндай шу болмас еді. Қаржыландырушы тарап, тұрғын үй жөндеу Тараз жауапкершілік шектеулі серіктестігі ешқандай келісім шартқа қол қоймаған. Солармен арада келісім жасалғанда бұл мәселе азаматтық тәртіппен сот арқылы шешілер еді. 12-ші 42-те басталған жөндеу жұмыстары енді бір 10 шақты күнде аяқталуы тиіс еді. Оны ертерек бастауға еш мүмкіндік болмады. Біз арыстағы үйлерді қалпына келтіруге атсалыстық. Материалдық шығынды өтеп беруден бас тартып отырған жоқпыз дейді мердігер компания өкілдері. Материальный ущерб мы уже объяснили, что будем выдавать. Пәтері бүлінген тұрғындардың барлық шығынын өтейміз. Керек десе, қажетті құрылыс материалдарын да сатып алып беруге дайынбыз. Мердігер шатырды жөндеу жұмыстарын 10 күнде аяқтаймыз деп уәде берді. Қазір келтірілген шығын есептелуде. Тұрғындар болса ауа райының күрт бұзылып, қайтадан жаңбыр жауып кетпеуін тілеп отыр. Ардақ Айбарұлы, Анастасия Сулейманова, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатилла, Хабар 24, Тараздан.